Қазақстандағы алғашқы жерасты жолының құрылысы да аяқталуға жақын. Түркістан облысының Түлкібас ауданында 10 жылдан бер салынып жатқан туннель биыл қараша айында пайдалануға беріледі. Бұл туралы Түлкібас ауданының әкімі Нұржан Істілеуов хабарлады. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық автожолының бойындағы жерасты жолының жалпы құны 8,5 миллиард теңге. Екі жолақты туннельдің ұзындығы 840, ені 13 метр. Қазір төбесін бетондау жұмыстары толығымен аяқталған. Енді ішін әрлеу, асфальт төсеу, электр жүйесімен қамту және дренаждық жұмыстар жүргізілуде. Жерасты жолы 2016 жылы тапсырылуы тиіс еді, алайда бастапқыда құрылыспен айналысқан ирандық компания талаптарды орындай алмай, жұмысты аяқсыз қалдырды. Кейін бұл жобы әзербайжандық компанияға тапсырылды. Оның жан-жанындағы сервистік орталықтары да, анау вертолет ұшып-қонатын жерлерді бәрін біз тиісті жер мәселелерін шешіп бердік. Өзіміз аудан тарапынан, өздеріңіз білесіздер, жылда осы Шақпақ бабаның тұсында қатты жел тұрады, боран болып, жол жабылып қалады. Үнемі күре жол сол жердегі Шақпақ баба ауылының ішінен өтіп отыр ғой. Сол ауылдың ішіндегі қауіпсіздікті сол осы туннельге байланысты болып отыр бүгінгі таңда. Осы туннель бітіп пайдалану белгісін біраз мәселелер шешімін табатын болады.